Қайырлы күн достар, бұл Медикон білім арнасы, сіздермен Алихан Ғаниұлы, және бүгін біз биопотенциалдар туралы талқылау жүргізетін боламыз. Өткен сабақтарымызда біз қозу мен қозғыштыққа тоқталған едік. Жасушада қандай бір тітіркендіргіш күштің әсерінен жасушада қозу пайда болып, ол белсенді формасына ауысады да, өзінің сәйкес функционалды қызметін атқаратын еді. Сол жасушаның қозу кезінде белсенді формаға өтуі қалай жүзеге асады, оның механизмдері қандай деген сұраққа дәл осы бізде биопотенциалдар жауап береді екен. Қарапайым тілмен түсіндірсек, біздің үйдегі техникалар, телевизор, смартфондар, олар электр тоғынсыз қалай жұмыс жасай алмайды. Біздің ағзамызда клеткалар да жұмыс жасау үшін онда қандай да бір биотоктар болады екен. Ол клетканың ішінде және клетканың сыртындағы арнайы иондармен және мембраналық құрылымдармен қамтамасыз етіледі. Дәл сол зарядтар мен иондардың жасуша сыртындағы және жасуша ішіндегі бір-бірімен айырмашылығын, яғни заряд айырмашылығын біз биопотенциалдар деп атайды екенбіз. Шартты түрде екі негізгі биопотенциалдар жаратамыз. Олар қандай деген сұраққа? Біріншісі ол мембраналық тыныштық потенциалы екен. Ал екінші ол әрекет потенциалы. Яғни өзден аты айтып тұрғандай, жасушаға ешқандай тітіркендіргіш әсер етпей, жасушада қозу болмай, жасуша тыныштық күйінде, ол жерде мембраналық тыныштық потенциалы болады екен. Ал жасушаға қандай бір тітіркендіргіш күш әсер етіп, ол қозуға ауысатын болса, онда сәйкесінше ол жерде әрекет потенциалы қалыптасады. Яғни бұл потенциалдарды, биопотенциалдарды талқыламас бұрын біз алдымен жасушаның өзінің нормадағы иондық каналдық құрылымдары қандай, соған тоқталып өтуіміз керек. Сол себепті әрі қарай біз жасушаның алдымен электр физиологиясын қарастыратын боламыз. Так, бұл бізде клетканың схематичный құрылымы. Бұл клеткалық мембрана қос фосфолипидті қабаттан тұратын, бұл жасушаның іші, яғни цитоплазманың жасушалық кеңістік деп алайық. Біз жоғарыда айтып өттік, биопотенциалдардың қалыптасу үшін бізде иондар қатысады. Бірінші сұрақ, қандай иондар қатысады? Төрт негізгі иондар жаратамыз. Олар калий ионы, натрий ионы, кальций ионы және хлор ионы. Бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, бұлар қай жерде орналасқан? Яғни жасушаның тіндерде бұл иондар біркелкі таралмаған. Біреуі жасушаның ішінде көп, екіншісі жасушааралық кеңістікте көп. Жасушаның ішіндегі бұл калий иондары ең көптер. Мысалы, жасуша аралық кеңістікке қарағанда жасуша ішінде калий иондарының концентрациясы жоғары болады екен, 50 есе. Ал керісінше қалған 3 ион бізде жасуша аралық кеңістікте көп орналасқан екен. Натрий иондары және кальций иондары. Байқап қарасаңыздар, қазір біз тек оң зарядталған иондарды қарастырдық. Бұлар тіндерде бұлай просто оң зарядталып жүрмейді. Бұлар оң зарядталмайды, демек өздеріне теріс зарядталған құрылымдар тартады екен. Жасуша сыртында, яғни жасушааралық кеңістікте оң зарядталған иондар теріс зарядталған хлор иондарымен иондық байланыста жүреді. Осылай жұп болып. Кальций эквивалентті болғандықтан, мысалы, ол екі хлор ионымен байланысады. Хлор айттық, жасуша сыртында көп. Жасуша ішінде хлор ионы почти жоқ десек болады. Сонда калий иондары немен байланысады деген сұрақ туындайды. Бұл жерде калий иондары жасушаның ішіндегі бір белоктық құрылымдармен байланысады екен. Бұл жерде А деп біз анион, яғни теріс зарядталған құрылымды айтып отырмыз. Мысалы, жаңағы белоктарды, біз белоктарды білеміз, амин қышқылдарынан тұрады. Амин қышқылдарында қышқылдық қалдығы бар. Мысалы, СОО минус. Теріс зарядталған бір белоктың бір бөлігі. Осымен жаңа оң зарядталған калий иондарымен байланысып, жасуша ішінде ол айтамыз сондай қандай да бір белоктық құрылымдармен связьда болады екен. Осылай. Бұл бізде екінші сұрақ болды. Үшінші сұрақ. Бізде биопотенциалдар қалай қалыптасады? Биопотенциалдар қалыптасу үшін бұл иондар үнемі бір-бірімен алмасып отыру керек екен. Яғни жасуша ішіндегі калий иондары жасуша сыртына шығу керек, жасуша сыртындағы керісінше натрий иондары мен кальций иондары жасушаның ішіне ену керек. Егер бұл алмасу тоқтайтын болса, онда биопотенциал жоғалады. Биопотенциал жоғалса, жасуша тіршілігін тоқтатады деген сөз.
сонда жасуша тіршілігін жалғастыру үшін оған биопотенциал керек, а биопотенциал үнемі болу үшін сәйкесінше иондар үнемі алмасып отыру керек. Бұл алмасу қалай жүзеге асады? Бұл алмасуды жүргізу үшін мынау мембранада арнайы құрылымдар бар екен. Енді біз әрі қарай сол құрылымдарды қарастыратын боламыз. Жасушада иондардың алмасуын реттеп отыратын екі түрлі құрылымдар жаратады екенбіз. Олардың біріншісі ол иондық каналдар деп аталса, екіншісі иондық насостар деп аталады екен. Бірінші иондық каналдарға тоқталайық. Иондық каналдар дегеніміз бұл мембранада орналасқан, яғни ионды өткізетін арнайы каналдық құрылымдар. Бұл құрылымдардың яғни ортасында осылай өткізетін қуыс болады. Осы қуыстан иондар жасуша ішіне енеді, немесе кезінде жасушаның сыртына шығады. Бұл иондар қалай қызмет атқарады деген сұраққа бұл былай жауап береді. Концентрация градиенті бойынша. Ол дегеніміз не? Яғни көп жақтан аз жаққа қарай ұмтылу. Біз айттық қой, жасушаның сыртында натрий иондар көп деп. Натрий иондар жасуша сыртында көп болса, онда сәйкесінше концентрация градиенті бойынша бұл каналдармен ол жасушаның ішіне енеді деген сөз. Ал жасушаның ішінде кезінде калий иондар көбейеді. Ол осы иондық каналдар бойынша клетканың сыртына өтеді екен. Бұл иондық каналдардың біз екі түрін ажыратады екенбіз. Бұл қандай деген сұраққа былай жауап береміз. Таңдамалы және таңдамалы емес. Таңдамалы емес. Таңдамалы емес, яғни аты айтып тұрғандай, бұл белгілі бір ионды таламайды. Біз айттық 4 ион қатысады дедік қой, 4 ионның бәрін өткізе береді. Бірақтан бұл жерде бір условия бар. Ол калий иондарының өткізгіштігі ең жоғары екен. Бұл жерден мысалы таңдамалы емес канал болса, бұның калий иондарының өткізгіштігі өте жоғары. Салыстырмалы түрде ол мысалы 25 калий ионын сыртқа шығарған кезде тек қана бір ғана натрий ионын ішке кіргізеді екен. Бұны қалай жаттап алсаңыздар болады? Яғни біз айттық, калий өзінікі. Калий жасушаның өзінің ионы деп қарастырсақ болады. Өйткені жасушаның ішінде көп, қалған үшеу жасушаның сыртында еді. Сонда ол өзінің ионын өткізе береді, ал сырттағы иондардың ішке кіруіне сәл де болсын кезек жасайды екен. Сонда ол тек өзінікін өткізеді деп жаттап алсаңыздар болады. Екінші ол таңдамалы каналдар. Яғни тек қана бір ионды өткізуге бейімделген. Мысалы, таңдамалы натрий каналы болуы мүмкін, немесе таңдамалы кальций каналы болуы мүмкін. Тек қана кальций ионын өткізетін. Таңдамалы емес каналдар үнемі ашық тұратын болса, ал таңдамалы каналдар негізінен үнемі ашық тұрмайды. Бұлар белгілі бір уақытта, яғни тыныштық жағдайында жабық тұрады екен. Тек қана жаңада сыртқы тітіркендегіш әсер етіп, жасуша қозу сатысына өткен кезде, мысалы айтайық, мынаяқтан бір нерв импульсы келіп әсер етеді ғой. Сол кезде ғана бұл каналдар ашылады екен. Содан кальций иондары ішке ене бастайды екен. Егер бұл жерден импульс келуі тоқтайтын болса, сәйкесінше каналдар қайттан жабылып қалады. Яғни бұлар белгілі бір тітіркендіргіштің әсерімен ғана жұмыс жасайды. Бұл жерден тағы бір ерекшелікті айтып өте салайық. Яғни таңдамалы емес каналдарды біз чисто калий иондарының каналдары деп қарастырсақ болады. Өйткені натрий иондары мен кальций хлор иондарының бұл каналдар бойынша қозғалуы электропотенциал тұрғысынан онша қатты рөл ойнамайды. Бұл иондар үшін арнайы өзінің таңдамалы каналдары бар. Сол себепті оларды жаңа потенциал тәуелдік өздерінің каналдарымен қарастыра берген жөн. Бұл иондық каналдар туралы болды. Енді бізде екінші құрылым бар. Ол иондық насостар деп аталады. Бұлардың иондық каналдардан не айырмашылығы бар? Бұлар қызметі жағынан логически бұларға керісінше жұмыс жасайды. Мысалы, таңдамалы натрий каналы градиент бойынша сырттағы көп натрийді жасушаның ішіне енгізсе, енді насостар керісінше бұл енген натрийді қайттан концентрация градиентіне қарсы жасушаның сыртына шығаруға ұмтылады екен. Бізде логически мысалы мынаяқта
натрий каналдары көп, иондық каналдар көп жақтан аз жаққа қарай ұмтылады дедік. Сол натрий иондар жасуша ішіне енеді. Енді бұл енген натрий иондарын бұлар жасуша жұмыс жасап жатқан кезде енді. Жасуша жұмыс жасап жатқан кезде енді бұл енді жасушаның қызметі уақытша керек емес дейік. Сонда енген заттар қайтадан сыртқа шығару керек. Сол шығаруды бізде иондық насостар қамтамасыз етеді екен. Бізде екі түрлі иондық насос бар. Біріншісі ол натрий калий АТФ-фаза деп аталады. Яғни атайтып тұрғанда бұлар АТФ энергиясын пайдалану арқылы жүреді. Себебі бұлар концентрация градиентіне қарсы жұмыс жасап жатыр. Аз жақтан көп жаққа қарай шығарып жатыр. Сол себепті бұл жерге энергия керек. Натрий калий АТФ-фаза қалай жұмыс жасайды? Ол бір уақытта натрий иондарын жасушаның сыртына шығарады екенде, сол мезетте калий иондарын жасуша сыртынан жасушаның ішіне қарай кіргізеді. Сонда канал арқылы кірген натрий ионы енді насос арқылы сыртқа шығады. Канал арқылы сыртқа шыққан кальций ионы енді насос арқылы жасушаның ішіне енеді. Екінші насос бар, ол кальций АТФ-фаза деп аталады. Немесе энергия тәуелді кальций насосы. Яғни канал арқылы кірген кальций ионы енді насос арқылы жасушаның сыртына қайтадан шығарылады. Көрдіңіздер ме? Жасушадағы потенциалдардың үнемі қалыпты бір жаңағы деңгейде ұсталып тұруы осы екі құрылым бойынша жүзеге асады екен. Олар иондық каналдар және иондық насостар. Иондық каналдар натрий мен кальций үшін жасушаның ішіне өткізгіш болса, насостар керісінше бұлар сыртқа шығарады. Иондық канал калий үшін жасушаның сыртына концентрация градиенті бойынша шығуын қамтамасыз етсе, жаңа насос енді қайтадан оның бастапқы ішке кіруін қамтамасыз етеді. Осылай бізде иондар жасушада үнемі алмасу сатысында болады. Үнемі алмасып отқандықтан бұл жерде биопотенциал әрдайым бар, биопотенциал бар, демек жасуша тіршілік етеді деген сөз. Бүгінгі сабағымызда біз екі потенциал түрінен мембрананың тыныштық потенциалына кішкене тоқталып өтетін боламыз. Мембрананың тыныштық потенциалы деп, яғни жасушада қозу жоқ кезде, жасуша қызмет атқармай тыныштық күйінде болған кезде қалыптасатын потенциалды айтамыз. Мембраналық потенциалды бізде келесідей сипаттайды. Ол кезде жасушаның ішіндегі мембрананың ішкі беті теріс зарядталған болады, ал жасушаның сыртқы беті оң зарядталған болады. Осы жасушаның ішіндегі теріс заряд пен жасушаның ішіндегі оң зарядтың жаңа потенциал айырмасын біз мембрананың тыныштық потенциалы деп айтамыз дейді. Яғни бұл жасушаның ішіндегі теріс заряд пен жасушаның ішіндегі оң заряд қалай қалыптасты деген сұрақ туындауы мүмкін. Біз жаңа айттық, жасушаның ішінде калий иондар көп болады және ол қандай да бір аниондық белоктармен байланысқан күйде болады. Ал жасушаның сыртында натрий иондары мен кальций иондары көп болады және олар хлор иондарымен иондық байланыста болады. Яғни бұлай қарап отырсаңыздар, мұндағы оң заряд пен мұндағы теріс заряд бір-бірін бейтараптап отыр. Сонда бұл жердегі жасушаның ішкі бетіндегі теріс заряд пен жасушаның сыртқы бетіндегі оң заряд қалай қалыптасты деген сұрақ туындауы мүмкін. Біз айттық, мембрананың тыныштық потенциалы қозу жоқ кездегі жасушаның потенциалы деп айттық. Қозу жоқ деген сөз демек, ол жердегі таңдамалы иондық каналдар жұмыс жасамайды деген сөз. Себебі өйткені олар үнемі ашық тұрмайды. Бұлар жұмыс істеу үшін сырттан қандай да бір тітіркендіргіш әсер етіп, жасушада қозу пайда болу керек. Сонда бұлар әзірге жұмыс жасап тұрған жоқ. Бұл жерде тек таңдамалы емес иондық канал жұмыс жасап отыр. Ал таңдамалы емес иондық канал, білесіздер, калий иондарының өткізгіштігі жоғары. Демек, өзі концентрация жасушаның ішінде көп еді. Енді ол жасушаның сыртына шығуға ұмтылады. Концентрация градиенті бойынша ол үшін оған өзінің таңдамалы каналы керек емес, өйткені бұл жерде таңдамалы емес каналы бар, калийдің кез келген кезде өткізе беретін. Содан калий жасуша сыртына шығуға ұмтылады екен. Жасуша сыртына шығып, жасуша аралық кеңістікте калий иондарының концентрациясы артады да
дәл осы оң зарядталған калий иондары жасушаның сыртқы мембранасындағы оң зарядтарды қалыптастырады. Себебі олар шыққан кезде ол сразу хлор иондарымен байланыса алмайды. Өйткені хлор иондары, допустим, айтамыз, қазір бос емес, натрий иондарымен байланысқан күйде. Сол себепті калий иондары бастапқыда өздері жалғыз жүретсе, жасушаның сыртқы мембранасында оң зарядты қалыптастырады. Жасушаның ішіндегі калий иондары сыртқа шыққандықтан, ол жердегі олармен байланысып жатқан жаңағы аниондық құрылымдар енді калийсіз қалып кетті, жалғыз өздері. Бұлар теріс зарядталған еді. Бұл теріс зарядталғандар енді жасушаның жаңағы ішкі бетіндегі теріс зарядты қалыптастырады екен. Сөйтіп, бұл жасушаның ішіндегі аниондар мен жасушаның сыртындағы катиондар, яғни калий иондары бір-біріне тартылады. Бірақ бір-бірімен қосылайын десе, ол жерде бөгет бар, жасуша мембранасы. Содан олар бір-біріне жаңағы тартылыс күйінде қалып кетеді. Содан жасушаның ішінде теріс заряд қалыптасады, жасушаның сыртында оң заряд қалыптасады. Осы зарядтардың бір-бірімен айырмашылығын біз мембрананың тыныштық потенциалы деп айтамыз. Сонда мембрананың тыныштық потенциалы кезінде жасушаның ішкі беті оң зарядталған, сыртқы беті теріс зарядталған деп айтасыздар. Жалпы потенциалдың өлшемі қандай деген сұраққа ол жауап бересіздер. -60 пен -90 милливольт аралығында ауытқиды. Әртүрлі тін үшін ол өлшемде әртүрлі. Мысалы, бұлшықет тін үшін ол 80 болуы мүмкін, -80, нерв тін үшін -90 болуы мүмкін. Дәл сондай көптеген айырмашылық бар. Бұның теріс зарядпен не алуы, өлшенуі бұл жасушаның ішкі беттің теріс зарядты алуы. Мұндағы потенциалды өлшеу үшін жаңа аппараттар негізінен клетканың ішіне енгізіліп, ішіндегі заряд тіркейді. Сол себепті де бұл жерде өлшемдері теріс мәнді болады. Осымен біздің бүгінгі биопотенциалға арналған сабағымыздың бірінші бөлімі өз мәресіне жетті. Әрекет потенциалы туралы біз келесі сабақтарда әңгіме қозғайтын боламыз. Келесі сабақтарда кездескенше аман сау болыңыздар.